Басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Жанар Меңдігерей, қайырлы таң. Ресейде L-410 жолаушылар ұшағы апатқа ұшырады. Оқыс жағдай Иркутск облысының Казачинск ауылынан 4 шақырым жерде болған. Әуе көлігінің бортында 14 жолаушы мен 2 экипаж мүшесі отырған екен. Ақпарат көздері 4 адамның опат болғанын хабарлайды. Олардың екеуі пилот және екеуі жолаушы. Жарақат алған 12 жолаушының 11 ауруханада жатыр. Үшеуі жансақтау бөлімінде. Апат кеше түнге қарай жергілікті уақыт бойынша сағат 23:15-те болған. Прокуратураның мәліметі бойынша ұшақ әуежай қатты екпінмен келіп қонған. Болжамға қарағанда апатқа қалың тұман немесе қозғалтқыштың істен шығуы себеп болған. L-410 көп мақсатты қос моторлы ұшақ. Чехословакияның өндірісі. Жоба бойынша шөптесін болмаса қар басқан алаңдарға қона алады. 19 жолаушы немесе 1800 келе жүк артуға болады, әрі осы салмақпен 1500 шақырымға дейін ұша алады. Ұшақтың өндірісі 1969 жылы басталған, 1992 жылы бұрынғы Совет үкіметінің аумағында 750 L-410 ұшағы болған екен. 2012 жылы әлем бойынша 400-і ұшып жүрген анықталған. 2017 жылы Ресейде мұндай ұшақтың тек 33-і қалған болып шықты. Өзбекстанға қашқан Ауғанстанның әскери ұшқыштарының алдағы тағдыры белгілі болды. The Wall Street Journal басылымының мәліметі бойынша, олар отбасымен бірге ақыштың Дохадағы әскери базасына жеткізіледі. Кейін өзге елдерге жіберілетіміз. Естеріңізде сала кетейік, шамамен бір ай бұрын Ауғанстанның әскери пилоттары әскери әуе күштерінің ұшақтарымен Өзбекстанға ұшып келген еді. Кейін көрші елдің бас прокуратурасы 22 әскери ұшақ пен 24 тікұшақ әуе кеңістігін заңсыз кесіп өткенін хабарлады. Бұл әуе кемелерінде 585 адам болған, ал Тақауда Өзбекстан тәліптер қысып жатыр деп Ауғанстанның ұшқыштарын елдеріне қайта депортацияланатынын хабарлаған. Ақыштағы ескерткен болатын, тәліптер әскери ұшақтар мен тікұшақтарды қайтаруды талап етіп отыр. Ауғанстанда билік басына келген Талибан қозғалса, елдерге жоғары оқу орнында білім алу тәртібін жариялады. Жаңа ережеге сай қыздар енді ер азаматтардан бөлек оқиды және хиджаб киіп жүруге тиіс. Бұл туралы тәліптер үкіметінің білім министрі Абдул Баки Хаккаки баспасөз мәслихатында хабарлады. Оның айтуынша, қыздар оқитын пәндерде қайта қарастырылады. Айта кету керек, тәліптер 1996-2001 жылдары билік басына келген кезде әйелдердің білім алуына түбегейлі тыйым салған еді. Біз қазіргі заман мемлекетінің барлық талаптарына сай болуға күш саламыз. Осы мақсатта ауған азаматтарының барлық қажеттілігін ақтауға тырысамыз. Біз бұл жоғары оқу орындары пайдалы әрі елімізді қалпына келтіруге жұмыс істегенін қалаймыз. Қоймада дәрі толып тұр, бағасы да арзан, бірақ халыққа жетпей жатыр ма, әлде басқа себептері бар ма? Бұған басқа-басқа әкімдікпен келісім шарт жасасқан фармацевтикалық компания басшысының өзі де аң-таң. Қазір солтүстік Қазақстан облысында тұрақтандыру қорында бір жыл бұрын сатып алынған арзан дәрілердің қоймада бір емес бірнеше тоннасы сақтаулы тұр. Неге олай, тілшіміз айтсын. Для самого было это все, конечно, сюрпризом. Вначале-то мы все думали о хорошем, когда мы приступали к этому проекту, поскольку это не мы приехали к Акимату и сказали, что мы вам сделаем это. Нас попросили, окажите нам такую услугу фармацевтическую. Мұрат Жакенов фармацевтикалық компанияның директоры. Былтыр ол елімізде дәрі-дәрмек тапшы болғанда әкімдікпен келісім жасасып, тұрақтандыру қорына түрлі препараттар сатып алды. Бұл мақсатқа 250 миллион теңге бюджеттен қаржы бөлінді. Келісімге сәйкес барлық дәрілер сатылған соң ақша мемлекетке қайтарылуы тиіс. Мы 100 миллионов вернули. Үнемделген 100 миллион теңгені біз қайтарып қойдық. Бөлшек саудада әлі 28 миллион теңге бар. Бұдан бөлек қоймада 122 миллион теңгенің өнімі тұр. Бұл аудандық ауруханаларға жөнелтуі тиіс еді. Бірақ жоба жүзеге аспай жатыр. Сәйкесінше қалған қаржыны қазынаға қалай қайтарамыз? Препараттардың қоймада тұрғанына бір жылдан асты. Петропавлда ол тек 6 дәріханада сатылуда. Ал аудандық ауруханалардан өтініштер енді түсе бастаған. Ауылдарда арзан дәрімен қамтамасыз етуге ешкім құлық танытпай отыр. Бүгінгі күні жалпы өнімнің тек 15% ғана сатылған. 18 тон дәрі алынған. Соны через стандфонд арқылы тез өтеді деп ойладық. Халық тойлап, халыққа арзан дәрідер жетсін деп, екесел арзандағы дәрді. Соны неге халық тойламайды? Сол халық тойлап,
Денсаулық сақтау басқармасындағылар бұл өнімдерді дәріханасы жоқ ауылдарға сату үшін медициналық мекемелерде арнайы нүктелер құрылғандығын айтты. Яғни бірыңғай оператор оны ауруханаларға жеткізеді, ал ондағылар арнайы пункттерге таратып беруі тиіс. Рынок насытился этими препаратами. На сегодняшний день... Бүгінгі күні бұл препараттар өңірде жеткілікті. Тек 9 миллион теңгенің өнімі саудаланды. Ал оларды сату бірыңғай оператордың міндеті. Өйткені біз ешкімді мәжбүрлей алмаймыз. Бюджет есебінен мұнша дәрі-дәрмек сатып алу қажеттілігі неден туындағанын Мұрат Жәкенов та түсінбейді. Ал тұрақтандыру қорын құру бойынша негізгі келісім жасаған кәсіпкерлік басқармасы бұл жағдайға байланысты еш түсініктеме бермеді. Ал қоймадағы өнімдерді келер жылдың маусым айына дейін сатып мемлекетке қаржы толықтай қайтарылуы қажет. Бірақ ол енді уақыттың еншісінде. Самат Қайырденұлы, Нұргүл Ахметова, Түлген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. Ақтөбе облысында халық санағын 1200-ден астам маман жүргізеді. Облыстық статистика департаменті арнайы дәріс ұйымдастырып үміткерлермен сұхбат жүргізіп жатыр. Бұл мамандар интернет арқылы тіркеліп үлгермеген азаматтарды есепке алуға тиіс. Ал әзірге өтіп жатқан онлайн санақта Ақтөбенің Қарғалы, Қобда, Мұғалжар мен Шалқар аудандары тұрғындар белсенді. Нұсқаушылар бір айлық маусымда еңбек етіп, нәпақа табуға ниетті жандармен күнделікті сұхбат жүргізуде. Іріктеуден өткендеріне жұмыс тәртібі түсіндіріледі. Бірінші қазанға дейін 1200 санақшы дайындалуы тиіс. Әрқайсысы шамамен 1000-ға жуық адамды тіркейтін болады. Бұл алдын ала жүргізілген дайындық жұмыстары кезінде белгілі болған статистикалық мағлұматқа сай жасалған жоспар. Бірінші маусым мен 30-шы маусым аралығында облыс көлемінде бізде осы санақтың негізгі бөлігіне дайындық жұмыстары жүргізілді. Облыс көлемінде 270 мыңнан астам мекенжайларды анықтап, барлығын аралап шықтық. Оның басты мақсаты ол бізде алдын ала халық санын білу, енді қанша персонал қажет болатын, бізге қаншалықты есеп учаскесіне бөлуіміз керек, дайындық жұмыстар сол үшін керек болды. Санақ қызметкерінің вакцина салғандығы туралы құжатының болуы шарт. Ал антисептик пен маска, резинке қолғап сияқты жеке тұлғаның санитарлық қауіпсіздігін қамтамасыз ететін бұйымдарды статистика департаменті бөлетін болады. Санитар мамандардың талаптары сақталғанымен, ақтөбеліктер онлайн режимде тіркелуді орынды деп есептейтіндігін айта өткен жөн. Пандемияға байланысты әркімнің үйіне кіріп шығып жүргеннен лучше онлайн жасаған дұрыс қой. Қазір онлайнға бәрі көшті, үйренді. Жалпы санақ онлайн өткен дұрыс шығар. Қазір карантин кезінде қауіпсіз. Мен кішкентай баламен отырмын, өзіме сообщение келді. Осындай сайтқа тіркеліп онлайн өте аласыз деген, сол онлайн тіркеліп онлайн өтеміз. Осы жөн деп есептеймін. Маған ондай есіміз келген жоқ. Келген жағдайда әрине қасам. Қазіргі жағдайға қарағанда онлайн түрде берілген дұрыс деп ойлаймын. Интернет арқылы тіркелу үшін ел төңірегінде 3000-нан астам қызмет көрсету орны жасақталған. Статистика департаменті ғимаратын айтпағанда, ірі сауда орындары мен халыққа қызмет көрсету орталықтары да бар. Ал дәстүрлі әдіспен санақ 1 қазаннан басталады. Көше аралап, әр үйге бас сұғуға міндетті мамандардың қауіпсіздігін полицейлер қамтамасыз етуі тиіс. Участковый инспектора полиции. Әрбір учаскелік инспекторге санақ тәртібі түсіндірілді. Егер сұхбат жүргізуші маман белгілі бір кедергілерге тап болса, 102 телефон арқылы бізге хабарласа алады. Мекенжай бойынша бекітілген инспектор бірден көмекке келеді. Қазір тәртіп сақшылары бекітілген аумақты тағы бір мәрте тексеруге кіріскен. Еліміз бойынша участок жедел алдын алу шарасы өтуде. Оның барысында полицейлер тұрғындарға санақтың өтетіндігі туралы да ескертуде. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24. Нұрсұлтан қаласындағы халық саны 1 212 000-ға жуықтады. Жыл басынан бері бас шаһарда 14 000 сәби дүниеге келген. Сонымен қоса осы 6 айда елордаға 13 000-нан астам адам қоныс аударған. Бұл туралы ұлттық статистика бюросы хабарлады. Бас қалада қазір әйел адамдардың үлесі басым 52%, ерлер 48%. Мұның сыртында көшіп келген, көшіп кетіп жатқандар да бар. Мәселен, өткен жылы елордаға 672 адам қоныс аударса, 1400-ден астамы шекара асқан. Ал биылдыққа 749-ы көшіп кетсе, шетелден 315 адам көшіп келген. Негізгі көші-қон алмасуы ТМД мемлекеттермен орын алып отырады. Яғни ТМД мемлекеттеріне көшіп кетушілерінің үлесі 72% құраса, көшіп келушілерінің үлесі 48% құрайды. Елордаға көшіп келушілердің басым көпшілігі Ресей Федерациясынан, Өзбекстаннан, Қырғыз мемлекетінен және алыс шетелдерді алып қарайтын болсақ, көбінесе Қытай Халық Республикасынан, Түркиядан және Моңғолиядан келіп жатады.
дәтке қуат халық саны өсіп келеді. Енді осы көбейген елдің баспана мәселесін қалай шешеміз? Сол сұрақ болып тұр. Бұған дейін үкімет тұрғындарға зейнетақы жүйесіндегі салымдардың белгілі бір бөлігін алып үй алуға жұмсауға рұқсат берген белгілі. Соған орай біраз ел баспаналыда болды, бірақ сұраныс көбейген соң пәтер бағасы да шырқап келеді. Енді сол шарықтап кеткен баға сәлде болса арзандау мүмкін бе? Жоқ па, сарапшылар не дейді? Білейік. Кейінгі бір жылда еліміздің тұрғын үй нарығын бұрын соңды болмаған қымбатшылық жайлады. Зейнетақы қорындағы қаржыны пайдалану құқығы берілген бойда баға бірден 10-12%-ке өсті. Кей өңірлерде тіпті 20%-ға жоғарылады. Қордағы қаржының 1,8 триллион теңгесі осы мақсатқа жұмсалды. Помешать этому может. Баға өсіміне бүкіл әлемді қаржы дағдарысы ғана кедергі келтіруі мүмкін. Экономистер 2-3 жылдан кейін жаһандық экономика әлсірейді, сәйкесінше ахуал қиындайды деп болжап отыр. Бәрі коронавирус пандемиясына байланысты. Дағдарыс боп, ақша айналымы азайса баға түседі. Соңғы рет мұндай жағдай 2008 жылы болды. Ал дағдарыстың қайталануын тілеу кімге де болсын қажет емес. Айта кетейік, үкімет өкілдерінің болжамы әзірге орындалмай отыр. Жаз айларында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі күзге қарай нарықтағы жағдай толық тұрақталады деген еді. Тіпті арзандауы мүмкін екенін алға тартты. Явных предпосылок для снижения цен. Бағаны түсіретін факторларды көріп тұрғаным жоқ. Ипотека беру жалғасып жатыр. Сұраныс болған жерде солай болады. Отбасы банкта қарқынын арттырып келеді. Мемлекет жеңілдетілген шартпен ипотека ұсынып жатыр. Бір ғана үміт бұрынғы қарқынмен қымбаттау тоқтайды. Жыл басында баспана бірден 12%-ке қымбаттаса, қазіргі қарқын төмен. Тамыз айының қорытындысы бойынша баға тек 2%-ке өскен. Келісім шарттар құны да көбіне өзгерсіз қалады. Мүлікті сатушылар бағаны түсіруге құлықсыз. Бар болғаны 1-2%-ке төмендетеді. Одан артыққа бармайды. Осыдан ақ нарықтағы жағдайды яки сұраныстың жоғары екен байқай беріңіз. Риэлторлардың айтуынша, үй арзандайды деу қисынсыз. Керісінше сұранысқа сай ол өсе береді. Таяуда президент кезекті тұрғандарға отбасы банк арқылы 2 және 5%-тік ипотекалық несие беруді тапсырған. Бұл механизм жұмыс істей бастаса, баға тағы шарықтай түсуі әбден мүмкін. Рауан Мыңбаев, хабар 24. Сарапшылар күмән келтіргенмен бұған дейін индустрия және инфрақұрылымдық даму бірінші вице-министрі Қайырбек Өскенбаев күзде нарықтағы жағдай толық тұрақталады деп үміттендіріп қойған еді. Оның анықтағанын қысқа қарай білетін боламыз, өйткені әдетте үй бағасы басқа бір факторлар әсер етпесе жазда өсіп, қыста төмендейді. Оның үстіне құрылыста қарқынды кейінгі 10 жылдың көлемінде пайдалануға берілген тұрғын үй көлемі еселеп өсіп келеді. Мәселен, 2009-10 жылы елде жалпы аумағы 6 миллион 400 мың шаршы метр, оған кейінгі 3 жыл бойы шамамен 7 миллион шаршы метрден 2014 жылы 7,5 миллион шаршы метр. 2015 жылы 9 миллионға жоқ шаршы метр, 2016 жылы 10,5 миллион, 2017 жылы 11 миллион 200 мың. 2018 жылы 12,5 миллион, 2019 жылы 13 миллионнан астам және 2020 жылы 15 миллион 300 мың шаршы метр баспана пайдалануға берілді. В текущем году нам поставлена задача. Быйыл елде жалпы ауданы 17 миллион шаршы метр болатын 163 мың баспана салу жоспарланған. Бүгінгі таңда жалпы ауданы 9 миллион шаршы метрге тең баспана пайдалануға берілді. Республикалық бюджет есебінен жыл басынан 24 мыңнан астам отбасы әлеметтік баспанамен қамтамасыз етілді. Оның ішінде несиелік және арендалық пәтерлер де бар. Аягөз Бекенованың айтуынша, бір ғана елордада 2021 жылы жалпы ауданы 3 миллион 210 мың шаршы метрге тең 34 мыңнан астам пәтер салу көзделген. Жыл басынан шамамен 1 миллион 789 мың шаршы метр болатын 19 323 пәтер пайдалануға берілді. Яғни жоспар бойынша жыл соңына дейін Нұр-Сұлтан қаласында тағы 15 мың баспана кілті иесіне табысталуы керек. Ішкі және сыртқы көші-қон бойынша қалаға көшіп келгендер саны жарты жыл ішінде 13 мыңнан асқанын қаперге салсақ, пәтер саны жеткілікті дейді мамандар. Егінді робот орады.
қомбайшыға қолқанат қолтемірлер біздің елде де бар. Жаңа технологияның игілігін көруге асыққан дихандардың арасында тілшімізде болып қайтқан еді. Енді робот жүргізгені сол комбайнды сіздермен бірге бізде көрейікші, қызық екен. Жұрт жарыс айтып жүрген жасанды интеллект егіз алғаптарына да жетті. Енді комбайншының орнына робот отырады. Нақтырақ айтсақ, орақ кезінде техниканы адам емес компьютер жүргізеді. Ал комбайншы оператор қызметін атқарады. Яғни жатқаның жұмысын, бункердің толуын және жүріп келе жатқанда бір дәнді жерге түсірмей жүк көлігіне төгуге назар аударады. Комбайнды өзі басқарады. Бұрылатын жерде бұрылып, егістің жиегінен шықпай жүріп отырады. Мен жалпы жағдайды бақылаймын. Мынадай планшет орнатылған. Жасыл сызық орылмаған егістің шеті. Комбайн соның бойымен жүреді. Ал мына қызыл белгілер комбайнның алдындағы кедергілерді көріп, ескерту сигналын береді. Жүйенің GPS навигатордан артықшылығы да сол. Алдына да белгіленген сызықтың бойымен емес, егістің шетін қамтып жүріп отырады. Әрі кедергіні, яғни көлденен тас жатса, оны да көреді. Көздің қызметін комбайнның шекесіне орналасқан мына камера атқарады. Ол ақпаратты басқару жүйесіне жеткізеді. Сол жерден техниканың бағыты реттеледі. Сәйкесінше орақ бос қайналмай, қылтанақ қалдырмай жинап алады. Эффективность производства комбайна порядка 20-25%. Комбайнның өнімділігі 25-30%-ке дейін артады. Орақ толық жұмыс істегендіктен техника артық жер жүрмейді. Сәйкесінше жанармай шығыны да астықты жинау уақыты да азаяды. Жаңа жүйені ресейлік өнертапқыштар жасаған. Ол жақта роботты мыңға жуық техникаға орнатыпты. Ал біздің елде бірнеше шаруа қожалығы сынақтан өткізіп жатыр. Закончится уборочная компания. Анализ проведем. Жиын терім науқаны аяқталғаннан кейін сараптама жасаймыз. Егер тиімділігі болса, өзге комбайндарға орнатамыз. Салыстырмалы түрде робот басқарған комбайнның бункері өзгелерден тезірек толып отырды. Бұл орақтың толық жұмыс істеуінен деп ойлаймын. Жаңа технологияның жетістігі де кемшін тұстары да бар. Мәселен, астықтың сабағы аласа болса, камера егістің шетін көре алмай, ізінен жаңылады. Ал кедергіні көргенде техниканы тоқтататыны өте қолайлы. Осының бәрі науқан соңындағы сараптамада ескеріліп, жүйені жасаушыларға жіберіледі. Содан соң ғана роботты өзге комбайндарға орнату, орнатпау туралы шешім қабылданады. Талғат Бекабдықожа, Наурыз Базаров, Хабар 24, Ақмола облысы. Жаңа технологияға не жетсін, барды бағалай алсақ, өнертапқыштар біздің елде де жетіп артылады. Қазақстандық өнертапқыш ғалым Брайл жүйесімен әліпбиге үйрететін құрал жасап шығарды. Бұл зағип жандардың сауатын ашып, шет тілдерін меңгеруге арналған құрал. Осы өнертабысқа шетелдік мамандар жоғары баға берген. Енді құралдың өндірісін қолдануға ниет білдіріп отыр. Әріптесім Бақыт Топтаеваны тыңдайық. Өмір. Төрт әріптен тұратын осы бір сөзді саусақтың ұшымен оқып үйрену зағип жандар үшін оңай емес. Бірақ қалауын тапса қар жанбай ма, табандылық танытса Брайль жүйесімен әліпбиді үйренуге болады. Бірақ оны үйрететін маман тапшы. Осы бір олқылықтың орнын толтыру үшін қазақстандық өнертапқыш Брайль жүйесімен оқытатын құрылғыны жасап шығарды. Жалпы адам ақпараттың 90%-ын көзбен көріп қабылдайды. Зағип жандар болса, бұл қабілеттен мақұрым. Сондықтан көру қабілетінен айрылғандардың сауатын ашу айрықша әдісті қажет етеді. Тиімдісі Брайль жүйесіндегі әліпби. Тифлопедагогика бойынша PhD докторы Ғалымжан Ғабдірешев саусақтың ұшымен оқуға үйрену үшін Брайль жүйесін дыбысталатын пернетақтаға көшірді. Айтуынша, бұл оңайға түскен жоқ. Мы отладили его до тонкости. Егжей-тегжейін зерттей отыра мемлекеттік стандарт бойынша жасадық. Әрбір бұдырдың өз өлшімі болады. Тіпті осындай ұсағының белгіленген стандарты бар. Олардың арасындағы қашықтығы әрбірі шаршысы мұқият өлшеніп жасалған. Осы сияқты мән беретін түсігі. Оған қоса бұл құрылғының қолданысы оңай болған шарт. Сөмкеге салып жүруге әрі осылайша кез келген уақытта алып шығып, саусақтың ұшын жаттықтыруға ыңғайлы болғанын ойластырдық. Қаріптерді сезінуді толық меңгеруге 10 000 сағат керек.
Өнертапқыш ғалымның айтуынша, бір құралды жасауға зағып жандармен жұмыс істейтін әдістемешілер, инженер-технолог, дизайнерлер, бір сөзбен айтқанда бас аяғы 50 маман жұмылған. Әзірленген бірнеше нұсқаның ішінен оңтайлысы таңдалып, соның негізінде құралдың үлгісі жасалды. Ғалым дыбыстық әрі қаріптік оқытушы құралға сұраныстың жоғары болатын біліп, пернетақтаның бірнеше тілдегі үлгісін әзірлеп те қойды. Кстати, озвучивает данную клавиатуру. Айтпақшы, бұл пернетақтаны Сауд Арабиясының үздік азан оқушысы дыбыстаған еді. Мешітте Құран оқиды, сондықтан үні ашық, жақсы. Бастамамызды қолдап, бізге араб қарпын дыбыстап берді. Осылайша Құранды оқып үйренгісі келетін жандар арабша сауатын ашалады. Сауд Арабиясының зағып жандарды қолдауға арналған ұйымы осы құралдардың өндірісін қаржыландырмақ ниетте. АқШ-тың зағып балаларға арналған мектептерде дыбыс шығаратын пернетақтаны алдырғысы келеді. Қазақстандық өнертапқыш ғалыммен байланысқа шыққан Максвелл Айви есімді америкалық зағип блогер құралға зор үміт артатынын айтады. Кәсіби блогер зағиптарға арналған түрлі техниканы зерттеп, тиісті бағасын берумен айналысады. Құралды нарықта өткізу мақсатында ақпараттық қолдау көрсетуге дайын екенін айтқан. Тіпті қазақстандық өнертапқыш ғалыммен өзінің арманымен бөлісіпті. Мен негізі ән айтам, бірақ музыкадан дәріс алуға мүмкіндігім болмады. Әуендерді үйрететін Брайль жүйесі бар негізі. Сол бір музыкалық Брайль жүйесін мен сияқтыларға үйрететін құрылғыны істеп бере алам екен деп жігіттерден сұрадым. Сонда зағип жандар шіркеудің хорда ән айтып, аспапта ойнап немесе достарымен ән кешіне қатысалар еді. Тың технологияға сүйсінген Максвелл қазақстандық өнертапқышпен тығыз жұмыс істегісі келетін жасырмады. Тек мұндай құралдан қыруар табыс түспейтіндіктен инвесторлар бұл салаға ден қоймайтыны өкінішті. Әзірде Брайль жүйесін әліппен оқытатын құралдың 45 данасы әзірленген. Ғалым оларды Тақауда Атырау қаласындағы зағип балаларға арналған мектепке жөнелтеді. Бақыт Топтаева, Ерзат Зайтхан, Асхат Қарауғышев, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.